Жылдам хабарнама анық болды. Сәлеметсіздер ме достар. Бізге жазылуды жәнде бір ғана лайк тимесін басуды ұмытпаңыздар. Мәжіліс пен мәслихат депутаттарының сайлауы бір күнде 19 наурыз күні өтеді. Кандидаттар менен саяси партиялар тіркеу 20 қаңтарда басталып, 18 ақпанға дейін жалғасады. Сайлау алдындағы үгіт 18 ақпаттан 18 наурызға дейін жүргізіледі. Мәжіліс депутаттығына мұндай талаптар қойлады. Қазақстан азаматы болуы керек. Соңғы 10 жылда Қазақстан аумағында тұрғанға тиіс. Кем дегенде 25 жастан болу керек. Мұны адамдар депутат бола алмайды. Сот іс әрекетіне қабілетсіз деп табылғандар. Сотталғандығы өтелмеген немесе алып тасталғандар. Сыбайлас жемқорлық қылмыс және құқық бұзушылық жасаудағы кінәсін сот заңда белгіленген тәртіптерде тағандығанда. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар.